Қызылордадағы жатақананың бір бөлігі құлағаны туралы ақпарат 28-ші ақпан күні түнгі сағат 22:40-та түскен. Өткен ғасырдың 71-ші жылы салынған жатақананың 4-ші подъезі түгел опырылған. Бұл адам тұрмайтын бөлігі. Өзге подъездегі 46 отбасы дереу эвакуацияланған. Біз ұйықтаватқан күйде болатынбыз. Үйді айналасында милициялар бізді тез-тез шығыңдар деп бізді бала шағамызбен оятқан болатын. Сонымен далаға шықсақ, үй құлап жатыр екен. Түнгі ұйқыда жатқан тұрғындар қатты сілкініс болғанын айтады. Олар енді қала басшылығы өздерін баспанамен қамтамасыз етсе деген өтініш білдіреді. Көрсетіп құлаған үй сілкінді ғой, кәдімгідей. Тыржалаңға шықтық, бала шағамыз үстімізде киімімізде жоқ. Әйтеуір шықтық қой, әйтеуір әкімдер көмектессе болды ғой, біздің бес баламызды қаңғырып қалмайық айтты Аллада. Бүгін осы жайт бойынша брифинг ұйымдастырылған, апаттан зардап шеккен ешкім жоқ екен, ал баспаналарын тастап шығуға мәжбүр болғандарға әкімдік көмек көрсетуге дайындалып жатырмыз дейді. Сараптамалар жүргізеді мамандармен, сосын нәтижесі бойынша өзі тиісті шешімдер сол кезде белгілі болып қабылданатын болады. Азаттық 2015 жылы осы жатақананың апатты жағдайда екенін хабарлаған, тұрғындар наразылығынан кейін қала басшылығы 2017 жылы жатақана иелерін өзге жерге көшірген, ал бос тұрған ғимаратқа әкімдік баспанасы жоқ, қала азаматтарына уақытша тұруға рұқсат беріпті. Мәншүк Асаутай, Оңғар Саймасаев, Азамат Шаңқатов, Азат Ньюс.